3-ші жалпы орта білім беретін мектебінің 9-ші В сынып оқушысы Нұрмұхамбет Қасиет Асылбекқызы. Менің жетекшім Қадырқұлова Зәуре Әділхановна. Менің қорғайтын тақырыбым Түркістан облысының тарихи ескерткіштері. Түркістан облысы Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан және өзінің бай тарихи мұрасы мен мәдениеті ескерткіштерімен танымал. Бұл облыс тарихи мен мәдениеті жағынан өте маңызды орындардың бірі болып табылады. Осы ғылыми жұмыстың тақырыбы Түркістан облысының тарихи ескерткіштері. Жұмыстың мақсаты Түркістан облысының тарихи ескерткіштерді зерттеу және олардың маңыздылығын анықтау және сақтау жолдарын ұсыну. Түркістан облысының географиялық орны мен маңызы. Түркістан облысы Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан және елдің маңызды аймақтарының бірі болып табылады. Түркістан облысы орналасқан аймақтың табиғаты мен ресурстары оның экономикалық маңыздылығын арттырады. Онда су көздері мол, әсіресе Арыс өзені өңірдің негізгі суармалы жерлерін қамтамасыз етеді. Түркістан облысының мәдени және тарихи маңызы да зор. Облыстың географиялық орны мен транспорттық маңызын да арттырады. Түркістан облысының әлеуметтік маңызы да өте жоғары. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бұл облыстың ең көрнекті тарихи ескерткіштерінің бірі. Бұл кесене орта ғасырларда салынып, және оның архитектуралық ерекшеліктері таңғаларлық. Түркістан облысының тарихи ескерткіштері тек сәулет өнерімен ғана емес, сонымен қатар олардың тарихи маңызы мен рухани құндылықтарымен де ерекшеленеді. Бұл ескерткіштер өмірде өткеннің мәдениетінің дамуына және халықтың рухани өмірін көрсетеді. Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи-мәдени қорық мұражайы. Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи-мәдени қорық мұражайы Қазақстанның ең маңызды тарихи мәдени орталықтарының бірі. Бұл қорық мұражайы Түркістан қаласында орналасқан және Қожа Ахмет Яссауи кесенесі негізінде құрылған. Оның тарихи және мәдени маңызы Қазақстанның ғана емес, бүкіл түркі әлемінің рухани өмірінде ерекше орын алады. Кесене орталық Азиядағы ең ірі сәулет ескерткіштерінің бірі болып табылады және ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне енгізілген. Оның сыртқы биіктігі 41 метр болса, ал ұзындығы 65 метрді құрайды. Қорық мұражайдың құрамында тек Қожа Ахмет Яссауи кесенесі ғана емес, сонымен қатар басқа да маңызды тарихи нысандар бар. Қорықтағы негізгі тарихи ескерткіштер. Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи-мәдени қорық мұражайы Түркістан облысының мәдени байлығын көрсететін маңызды нысандардың бірі. Қорықтың орналасқан Қылует жер асты мешіті 12-ші ғасырға тиесілі. Бұл мешіттің ерекшелігі жер астында мешіттің орналасуы және бұл оның ерекше атмосфераның қалыптастырады. Рабия Сұлтан Бегім кесенесі 12-ші ғасырға тиесілі және оның маңыздылығы Қожа Ахмет Яссауи кесенесімен тығыз байланысты. Бұл кесене Ұлықбектің қызы Рабия Сұлтан Бегімге арналған және оның архитектуралық ерекшеліктері оны ерекше етеді. Түркістан тарихи музейі 19-ші ғасырда салынған ғимаратта орналасқан. Бұл музейде өңірдің тарихи кезеңдері мен мәдени дамуы туралы толық мәліметтер жинақталған. Қазіргі таңдағы тарихи ескерткіштердің маңызы мен сақталуы Түркістан облысы өзінің бай тарихи мұрасымен Қазақстанның мәдени байлығын қалыптастыратын маңызды аймақтардың бірі болып табылады. Тарихи ескерткіштерді сақтау мен қорғау бұл ұрпақтан ұрпаққа беріліп келе жатқан асыл мұраны сақтау міндеті. Қорытындыға келсек, Түркістан облысы тарихи ескерткіштерге негізгі зерттеу нысандары болып табылады. Осы зерттеу барысында облыстың бай тарихи мұраларын тереңірек танып, олардың маңыздылығын анықтауға мүмкіндік алдым. Түркістан облысы өзінің географиялық орны мен тарихи мұрасы арқылы Қазақстанның рухани және мәдени өмірінде ерекше орын алады. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, Қылует жер асты кесенесі және Жұма мешіті, Шығыс моншасы, Рабия Сұлтан Бегім кесенесі сияқты нысандар облыстың мәдени байлығын көрсетеді және олардың әрқайсысы өз заманының тарихи және архитектуралық ерекшеліктерін бейнелейді. Қорытындылай келе, Түркістан облысының тарихи ескерткіштері тек Қазақстанның ғана емес,
бүкіл түркі әлемнің рухани және мәдени мұрасының бөлігі болып табылады. Бұл ескерткіштер халықтың рухани өмірінде маңызды рөл атқарады, ұлттық бірегейлікті сақтауға көмектеседі және тарихи сананы нығайтады. Назарларыңызға рахмет.